Сирияның Хомск провинциясы шығысындағы Т-4 әуе базасы зымырандарын атқылады. The Guardian басылымының мәліметінше соққыдан 14 адам қаза тапқан. Әзірге оған кімдер жауапты екені белгісіз. Дегенмен Сирия және Ресей әскерилерінің мәлімдеуінше зымырандарды Израиль ұшақтары Ливия әуе кеңістігі арқылы Хомстағы әуе базасына бағыттаған. Айыпталушы тарап әзірге бұған қатысты ешқандай мәлімдеме жасаған жоқ. Бұған дейін АҚШ Пентагоны, Франция армиясы да Сириядағы осы шабуылға қатысы жоқ екенін мәлімдеді. Хомстағы Т-4 әуе базасын Ресей әуе күштері де пайдаланады. Зымырандармен атқылау кезінде ресейлік ұшақтардың сол жерде болған-болмағаны белгісіз.